Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға 14-ші дәріс қатты дененің динамикасы. Мұнда қарастырылатын сұрақтар еркін және еркін емес жүйелер туралы түсінік, массалар центрі, механикалық жүйе қозғалысының дифференциалдық теңдеулері, механикалық жүйенің массалар центрінің қозғалысы туралы теорема, механикалық жүйенің қозғалыс мөлшерінің өзгеру туралы теорема, механикалық жүйенің кинетикалық моменттерінің өзгеру туралы теорема және механикалық жүйенің қозғалмайтын центрге қатысты алынған кинетикалық моментінің өзгерісі туралы теорема. Осы сұрақтарды қарастыратын боламыз. Енді біз дәрісіміздің басында осы механикалық жүйе деп отырғанымыз қатты дене деп отырған не осыған анықтама беріп кетейік. Яғни материалдық нүктелердің механикалық жүйесі деп қозғалыстары өзара тәуелді болып келетін материалдық нүктелер жиынтығын айтады. Яғни мұндағы жеке нүктенің қозғалысы ондағы басқа нүктелердің қозғалыстары мен олардың орындарына тәуелді болып келетін жағдайды айтады. Егер қозғалыс кезінде жүйеде нүктелердің бір-бірінен арақашықтығы өзгермей сақталатын болса, онда бұл жүйені өзгермейтін механикалық жүйе дейміз. Абсолют қатты дене осы механикалық өзгермейтін жүйе ретінде қарастырылады. Нүктелердің кеңістікте орналастыру еркіндіктері шектелмеген материалдық нүктелердің механикалық жүйесін еркін жүйе деп атаймыз. Еркін механикалық жүйенің нүктелері кеңістіктің кез келген жерінде бола алады және кез келген жылдамдықты қабылдай алады. Мысалға күн жүйесін айтуға болады еркін механикалық жүйеге мысал ретінде. Енді әрі қарай, егер нүктелердің еркін қозғалуын тежеп отыратындай алдын ала жүйеге қосымша шарттар қойылған болса, онда оны еркін емес механикалық жүйе деп атайды. Яғни мұндай жүйедегі материалдық нүктелердің механикалық жүйесінің әрбір нүктесінде берілген актив күштермен қатар байланыстар реакцияларын да сүруіміз қажет. Яғни бұл жүйе сонда еркін емес механикалық жүйе актив күштермен байланыс реакциялары әсер ететін еркін механикалық жүйе деп қарауға болады. Так, қатты денеге әсер ететін күштерді екі топқа бөліп келдік осы кезге дейін. Актив күштер берілген және пассив, яғни байланыстар реакциясының әсер етуші күштері. Жүйе динамикасында күштерді топтарға бөлетін тағы бір тәсіл қолданылады. Ол механикалық жүйе нүктелеріне әсер ететін барлық күштердің сыртқы және ішкі күштерге бөлу жөніндегі тәсіл. Енді біз бұған дейін де айтып келдік сыртқы күштер, ішкі күштер туралы да. Мұнда да енді сипаттама беріліп кеткен, яғни сыртқы күштер деп отырғанымыз, яғни жүйенің құрамына енбейтін сыртқы жүйе нүктелеріне жасайтын әсерлерден туындайтын күштер деп айтамыз. Оны Fe-мен белгілеп кетеміз. Векторлық формада ішкі күштер, яғни жүйе нүктелерінің арасында болатын өзара әсерлесу күштерін ішкі күштер деп айтамыз да, Fe-мен белгілейміз. Енді осы ішкі күштер берілген жүйе нүктелерінің арасындағы өзара әсер етуші күштерді Ньютонның үшінші заңы арқылы жаза аламыз. Осыдан жүйенің қос-қостан алынған ішкі күштері шама жағынан тең бір түзу бойымен бір-біріне қарсы бағытталған күштер жүйесінің бас векторы және кез келген центрге қатысты алынған олардың бас моменті үнемі нөлге тең болады. Көріп отырғандарыңызды. Әрі қарай енді массалар центрі деп мен айтамыз, жалпы механиканың жүйенің массалар центрі деп, яғни радиус векторы мына 3 де 56 өрнекпен өрнектелетін
геометриялық нүктені айтамыз. Яғни, егер жүйе нүктелерінің координаталарымыз x, y, z, y деп алатын болсақ, олардың да массалар центрі, ценің координаттары, яғни төмендегі де 3-те 27-ші формуламен анықталады. Мұнда бөлшектің алымында массыз жүйенің координатысымен, оның массасының көбейтіндісінің барлық нүкте бойынша алынған қосындысынан тұрады. Ол үлкен m массаға бөлінеді. Және кейде бұл нүктенің механикалық жүйенің инерциялық центрі деп те айтып кетеді. Енді әрі қарай еркін механикалық жүйені қарастырайық. Осы инерциялық координаттар жүйесіне қатысталған n материалдық нүктелерден тұратын механикалық жүйенің қозғалысын қарастырып кетейік. Енді мұндағы m массасы mk-ға тең нүктені жалпы да m үлкен m-мен берілетін жеке алайық та оған әсер ететін сыртқы күштердің ішкі күштердің тең әсерлі күштердің яғни fk e f и деп белгілейік. Яғни радиус векторы rk болатын болса, яғни осы m нүктесінің, mk нүктесінің қозғалыс теңдеуін төмендегі өрнек арқылы жаза аламыз. Яғни мұнда жалпы ньютонның екінші заңы бойынша жеңдіктің сол жағында сыртқы күштер мен ішкі күштердің қосындысынан тұратын жүйе көрсетілген. Яғни егер механикалық жүйенің осы қозғалыс теңдеуін дифференциалдық формада координаттар үшін жазатын болсақ, әрбір координат үшін де x, y, z онда төмендегі өрнекті аламыз. Енді еркін емес механикалық жүйені қарастырайық. Жаңа айтып кеттік, еркін емес механикалық жүйеге актив күштер әсер етеді дедік. Оны FA деп белгілеп аламыз. Және байланыс реакциясының әсер күші болады дедік. Яғни оны RK деп белгілейтін болсақ, онда ол еркін емес жүйе үшін қозғалыс теңдеуі төмендегі формада жазылады. 361 түрінде. Мұнда да алдыңғы өрнекке ұқсас. Мұнда тек күштеріміз бізде актив күштер. Бірінші FA деп отырған және реакциялық күштердің қосындысынан тұрады. Теңдіктің сол жағы. Және проекциясын алатын болсақ, x, y, z үштеріне қатысты. Онда біз 362 формасында жаза аламыз. Әрі қарай механикалық жүйенің массалы центрінің қозғалысы туралы теорема. Так, мұнда енді массалар центрін 365 өрнегі жүйенің массалар центрінің қозғалысы туралы теореманы өрнектеп береді. Яғни бұл теореманың айтылуы механикалық жүйенің массалар центрі материалдық нүкте сияқты қозғалады. Бұл нүктенің массасы тұтас жүйенің массасына тең, ал оған әсер етуші күш механикалық жүйенің сыртқы күштерінің бас векторына тең болады. Яғни осы 365 векторлық теңдеуді координаттық осьтерге проекциялап скалярлық формасында алуға болады. Так, механикалық жүйенің қозғалыс мөлшерінің өзгеруі туралы теорема. Мұнда берілген механикалық жүйе m материалдық нүктелерден тұрады деп есептейік. Жүйенің массасын кішкене mk-мен белгілейік, жылдамдығын орта. Қозғалыс мөлшерін q, кішкене q-мен белгілейтін болсақ, яғни бұл бізде қозғалыс мөлшері mk vk векторының көбейтіндісінен тұрады.
Осылайша механикалық жүйенің қозғалысы мөлшері ондағы барлық материалдық нүктелердің қозғалыс мөлшерінің геометриялық қосындысына тең болатын куб векторын айтамыз. Үлкен куб вектор арқылы жалпы жүйенің қозғалыс мөлшерін белгілейтін болса, онда осы өрнектен қарап отырғандарымызды жүйенің бір нүктеге қатысты Q, яғни M, V, сонымен өрнектеледі. Механикалық жүйенің қозғалысы мөлшерінің өзгеруі туралы теорема, яғни жүйенің қозғалысы кезінде Q қозғалысы мөлшері күштердің әсерімен уақыт өткен сайын өзгеріп отырады. Осы Q вектор өзгеруінің жүйеге әсер етуші күштерге тәуелділігі мына теоремамен анықталады. Механикалық жүйенің қозғалыс мөлшерінен уақыт бойынша алынған туынды жүйеге әсер етуші барлық сыртқы күштердің бас векторына тең. Бұл теңдіктің оң жағындағы қосындылардың екіншісі ішкі күштердің қосындысын береді. Нөлге тең. Ал оның сол жағындағы ку векторының уақыт бойынша алынған тондын береді. Яғни көріп отырғандарыңыздай 373 теңдеудің істеп отырған теореманың өрнегін біз 374 формасында жаза аламыз. Яғни уақыт бойынша алынған ку векторынан алынған туынды ол сыртқы күштердің қосындысына тең, немесе реакция күштерінің векторлық орында, яғни реакция күшіне тең екендігін көруге болады. Яғни бұл теореманы интегралдайтын болсақ, интеграл арқылы жазатын болсақ, 376 өрнек арқылы жазуға болады. Яғни R екен реакция күшіне уақыт бойынша интеграл аламыз. Әнде мұндағы Q біріміз тәбір уақытқа, Q нөліміз тәнір уақытқа сәйкес келетін жүйенің қозғалыс мөлшерін береді. Так, интеграл. 376 өрнегіндегі, яғни RE, сыртқы күштердің бас векторы, тәбір минус тәнір уақыт аралығындағы импульс деп аталады. Яғни оны S E деп белгілейтін болсақ, онда мына 377 формасында жазуымызға болады. Бұны әрі қарай да өрнектеп, яғни F E сыртқы күштердің импульсі арқылы да өрнектеуге болады. Қозғалыс мөлшерінің сақталу заңы, яғни егер механикалық жүйеге әсер ететін сыртқы күштердің бас векторы 0-ге тең болып келетін болса, онда теорема өрнегі 379 теңдеуден мына теңдікті ала алады. Q тұрақты шама, яғни жүйенің қозғалыс мөлшері тұрақты шама дейді. Егер сыртқы күштердің бас векторы 0-ге тең болатын болса, онда механикалық жүйенің Q векторы қозғалыс кезінде өзінің шамасы мен бағытын өзгертпей сақтайды. Так, әрі қарай механикалық жүйенің кинетикалық моменттерінің өзгеруі туралы теорема. Енді кинетикалық N материалдық нүктеден тұратын әрбір нүктенің қозғалыс мөлшерін біз жаңа алдыңғы параграфтерде айтып кеттік. QK, MK, кубиктен ВК-ға тең екендігінде. Және оның O центріне қатысты кинетикалық моментін біз мына теңдеу арқылы өрнектейміз. 384 арқылы да. Және R, K вектормен қозғалыс мөлшерінің векторлық кубитінісін. Не тең.
Жүйе нүктелерінің о центрге қатысты алынған кинетикалық моменттерінің бас векторын сол о центріне қатысты алынған механикалық жүйенің кинетикалық моменті деп атаймыз. Жүйенің о центріне қатысты кинетикалық моментін К о деп белгілейтін болсақ, онда анықтама бойынша сынына өрнекті аламыз. Кинетикалық момент осы әрбір жүйе нүктелерінің кинетикалық моменттерінің қосындысынан тұрады. Ол мынаған теңді, яғни 385-ші өрнек бойынша. Так, 384 тең деуін ескеретін болсақ, онда К омыз 386 өрнек арқылы жазылады. Яғни осы жүйенің кинетикалық моментін біз координат болып осьтерге қатысты проекциялап жазатын болсақ, бұл яғни 387 өрнектен өрнек келуге болады. Осы проекцияларды теңдіктермен 387 теңдіктермен анықталатын векторының модулін арқылы жазсақ, яғни K0-дың модулі осы KX, KY, KZ проекциялардың квадраттарының косинусының түбір астындағы өрнегіне тең болады. Және бағыттауыш косинустары сәйкесінше 389 өрнекпен өрнектеліп тұр. Әрі қарай механикалық жүйенің қозғалмайтын центрге қатысты алынған кинетикалық моментінің өзгеруі туралы теорема. Қандай да бір қозғалмайтын центрге қатысты алынған механикалық жүйенің кинетикалық моментінің уақыт бойынша алынған туындысы сол центрге қатысты алынған жүйедегі сыртқы күштердің бас моментіне тең. Яғни K-ның уақыт бойынша туындысы сыртқы күштердің осы жүйедегі бас моментіне тең. Яғни 395-ші өрнек арқылы жазуға болады. Бұдан кинетикалық моменттің сақталу заңы айтуға болады. Яғни егер О нүктесіне қатысты алынған сыртқы күштердің бас моменті 0-ге тең болса, онда жүйенің сол нүктеге қатысты алынған кинетикалық моментінің шамасы да бағыты да өзгермейді. Яғни тұрақты қалпында қалады. Әрі қарай кинетикалық моменттің өзгеру туралы теореманы қатты дененің айналмалы қозғалысына қолдану мысалын қарастырайық. Яғни қатты денеде отырғанымыз осы жаңа алдыңғы басқа параграфында да айтып кеттік. Яғни озет осын омега бұрыштық жылдамдықпен айнала қозғалатын болсын деп қарастырайық. Яғни осы дененің о центріне қатысты кинетикалық моментін қарастырайық. Яғни мұның кинетикалық моментін біз 3-те 100-ші теңдеу арқылы жазуымызға болады. Осы координат үстінде K0 векторының проекцияларын, жылдамдық векторының проекцияларын Эйлер формуласы арқылы анықтауымызға болады. Так, VK, VKX, X бойынша координатысы да осылайша міне KX-ті, X-ті, X, Y-ті, ZX-ті анықтап жазуға болады. Осы теңдеулерден біз KX, KY, KZ өрнектерін жазуымызға болады. Механикалық жүйе кинетикалық энергиясының өзгеруі туралы теореманы қарастырайық. Мұнда механикалық жүйенің кинетикалық энергиясы деп, ондағы барлық материалдық нүктелердің
кинетикалық энергияларының қосындысына тең скаляр шаманы айтамыз. Яғни массасы МК болатын, әрбір материалдың нүктенің кинетикалық энергиясын жазатын болсақ, мына жерде вот МК ВК квадрат бөлінген 2-ге тең, немесе қосынды арқылы жазсақ болады. Яғни не әртүрлі формада проекциялап жазылған формасы да көрсетілген. Яғни осылайша өзгермейтін механикалық жүйені, яғни абсолютті қатты дененің қозғалысы үшін осы өрнекті кинетикалық энергияның қолдануға ыңғайлы түрде келтіруге болады әртүрлі формасында. Яғни ілгерілемер қозғалыстағы қатты дененің кинетикалық энергиясы бізге белгілі, бұған дейін де МВ квадрат бөлінген 2. Енді әрі қарай осы қозғалмайтын осьті айнала қозғалатын қатты дененің кинетикалық энергиясын қарастыратын болсақ, яғни мұндағы айналмалы қозғалыстағы дене нүктелерінің жылдамдықтары, яғни олардың айналу осінің қашықтықтарына пропорционал болып өзгеру керек. Яғни бұл кезде біз сызықтық жылдамдықты айналмалы жылдамдыққа айналдырамыз. Яғни бұл жерде біз ВК-міз, сызықтық жылдамдығымыз А-мен көбейтілген H-қа деп беріліп тұр. Яғни осыны алдағы формулаға қоятын болсақ, біз айналмалы қозғалыс үшін дененің қатты дененің кинетикалық энергиясы 3/115 орнына қолын кетті, яғни 2/1 Z омега квадрат. Олай болса, айналмалы қозғалыстағы қатты дененің кинетикалық энергиясы дененің айналу осіне қатысты алынған инерция моменті мен оның бұрыштық жылдамдығының квадратының көбейтіндісіне тең шама екен. Так, әрі қарай мында жаз параллель қозғалыстағы қатты дененің кинетикалық энергиясы берілген. Еркін қозғалыстағы қатты дененің кинетикалық энергиясы берілген. Әрі қарай осы механикалық жүйенің кинетикалық энергиясын өзгеру туралы теореманы қарастырайық. Мында кинетикалық энергияның мәні дифференциалы неден тұрады? Сыртқы жүйенің сыртқы күштер мен радиус векторының көбейтіндісінің қосындысынан және ішкі күштердің жүйені құрайтын бөлшектердің де әсер ететін ішкі күштер мен олардың радиус векторларының көбейтіндісінің жалпы қосындысынан тұратын осы екі күштің қосындысы кинетикалық энергияның өзгерісін беріп тұр. Яғни механикалық және кинетикалық энергиясының дифференциалы жүйеге әсер ететін барлық сыртқы және ішкі күштердің элементар жұмыстарының қосындысына тең болады. Немесе біз 3/132 өрнегі арқылы жазуымызға болады. Яғни бұл жерден элементар сыртқы және ішкі күштердің, яғни жүйенің сыртқы және ішкі күштерінің элементар жұмыстарының өрнегін алып отырмыз. А екі сыртқы күштердің жасайтын жұмысы, А екі ішкі күштердің жасайтын жұмысы. Яғни бұдан біз механикалық жүйенің бір орналасу жағдайынан екінші жағдайға көшу кезінде жасаған, яғни орналастыруындағы кинетикалық энергияның өзгерісі жүйеге әсер етуші барлық сыртқы және ішкі күштердің сол орын ауыстыруындағы жұмыстарының қосындысына тең болатындығын айтуымызға болады. Так, осымен дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.